Биыл алғаш рет еліміздегі бастауыш сынып оқушылары тегін тамақпен қамтылады. Яғни жаңа оқу жылынан бастап, 1-4 сыныпта оқитын балалар әлеуметтік мәртебесіне қарамастан ыстық ас ішетін болады. Бұған дейін тек Астана, Алматы, Шымкент қалалары мен Батыс Қазақстан, Қарағанды, Ұлытау, Қызылорда және Атырау облыстарының оқушылары ғана мектепте тегін тамақтанатын. Айта кетейік, республика бойынша тегін тамақтану құны бір балаға орта есеппен 577 теңге. Ең жоғары баға Алматы қаласында 800 теңге. Бүгінде оқу ағарту министрлігі мектептегі тамақтану сапасын арттыру мәселесін пысықтап жатыр.